Шымкентте кезекті атысу оқиғасы тіркелді. Сәуірдің 15-нен 16-сына қараған түні Теріскей шағын ауданындағы балмұздақ сататын дүкеннің алдында атыс болған. Біз нормально все, как обычно, істеп жатырмыз. Мен алдында тұрған еді. Алдында тұрғаны келді де, морозы сұрады, беріп жатырмыз. Кейін ананы сасай, мынаны сасай, мынандай деп айттым ғой, мынандай деп айттым ғой. Вот сендер айтыңдар, мен салам дедім да. Кейін вот сонымен басталып кетті, не жабылып кетті да сразу, и сендер ахуелім, ахуелім. Кейін қойсаңдаршы, қойсаңдаршы деп, жәурен шықты, қойсаңдаршы деп. И сразу, мен де шықтым, сразу ұрыс болып кетпесін деп, ажыратып ақшам, сразу кеп төңіресіп кетті, ұрып кетті. Қанша бала еді? Төртеу ма, бесеу. Тәртіп сақшылары балмұздақ сатушының айтуы бойынша төрт күдіктінің біреуін ұстады. 23 жастағы күдіктінің қалтасынан тінту барысында газды травматикалық тапанша табылған. Осыған байланысты іс қағаздар толтырылып, оқиғаның мән-жайы анықтау үшін күдікті еңбекші полиция бөліміне жеткізілді. Сол түні Тоқаев көшесінің бойынан полиция қызметкерлері үйлену тойының кортежін тоқтатады. Бұл көліктер тізбегінде тек қана жол талғамайтын көліктер болған. Автокөліктерді қарау барысында полиция қызметкерлері бір джиптен стробоскоп пен дауыс дабыл беретін құрал тапты. Осыған байланысты жас жұбайларды алып жүрген көліктердің барлығы ақылы айып тұрағына қойылған. Полиция қызметкерлері қала тұрғындарын тағы да есіне салады. Заңға сәйкес арнайы құралдарды автокөліктерге рұқсатсыз қоюға ешқандай жол жоқ. Кешкі сағат 8-дер шамасында 102 нөміріне жас жігіт хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша, үш жігіт қол-аяғын байлап, белгісіз бір жерде ұстап, соққыға жыққан, бұған қоса ақша талап етіпті. Содан кейін жас жігітті ескілеу ВАЗ көлігінің жүксалғышына салған үшеу Айқап шағын ауданына бет алады. Шұғыл қолға түсіру операциясын жүзеге асырған полиция қызметкерлері көп ұзатпай үш жігіт пен жәбірленуші мінген автокөлікті тоқтатты. Ана қала машинасы. Алтын қазынаны сымауды кіргізді, ұрды. Сен ұрды ма? Иә. Екі пиатра есік қоясың деп, неғып қашып жүрсің мен енді. Қашып үйге де бара алмай жүрмін. Қастырдыңыз адам түсін. Кеше ұстап алып ұрды, азанға деп. Азанға деп дегенде сағат алтылардан ма, соға деп ұрды. Сонымен ұйықтадық, сонымен тұрып жүр ақша іздейік, жүр ақша кім қасында алып жүр ма, азанға деп ұрып. Кешке деп алып жүрді машина. Бұл күдікті үшеу Шымкенттегі 17-ші шағын ауданның тұрғындары болып шықты. Олардың айтуынша, жәбірленген жігіт бұлардың біреуінің інісінің ұялы телефонын алған, ал соққы жеген жігіт оны інің маған сыйлыққа берді деп отыр. Қалай болғанда да полиция қызметкерлері төрт жігітті де Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізді. Енді мәселенің мән-жайы осында анықталатын болады. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.